Алматыда Кеңсайдың жанынан жаңа зират ашылуына тұрғындар қарсылық білдірді. Әзірге Думан деп аталатын қорымның қоршауы ауламызға тиіп тұр деген жұрт экологиялық және санитарлық талаптардың да сақталмағанын айтады. Бірақ жол төселіп, жары қойылған жаңа зиратта биыл жерлеуге рұқсат берілуі мүмкін. Ал жергілікті әкімдік өкілдері бұл аумақ өзге мақсатта қолдануға қолайсыз болғандықтан қорым ашу оңтайлы жер деп отыр. Толығырақ Мақсат Мәлік тарқатып айтады. Молодежь возмущена. Говорит, мы пойдем, где эти заборы сами снесем. Вот так говорят. Дүрліккен Думан ықшамауданының тұрғындары көрінісі керемет беткейдің сейіл ғыратын табиғат аясы болғанын айтады. Еңкейген қарттан еңбектеген балаға дейін өрге шығып, тазауамен тыныстайтын біз дейді олар. Алайда бұл аймақ аяғасынан қоршау қалынып, кейін қалалық зират ашу көзделген анықталады. Тұрғындардың мұндай шешіммен еш келіскісі жоқ. Табиғаттың өзі беріп тұрған көктөбе. Осы көктөбені болашақта балаларымыз демалу үшін демалыс орын жасағанның орнына оған енді бейіт орнату деген біздің Қазақстан үшін ұят. Қысқасы, бұл аулаға ондай зират әкелуін қажет жоқ. Қоршап қойған себебі халық не дейді екен? Үндей ме, үндемей ме? Егер халық үндемесе, осы жақтан бастап жерлей берейік деген сөздері адамдарды. Мына жерде адам тұр ма, халық тұр ма, бұларға пысқырғандары бар ма? Ал енді қараңыздар, қоршаудың жанында водохранилищелер тұр, су қоймалар тұр. Сол су қойманың қасына келіп адамдарды жерлемекші. Бұл не деген сұмдық? Жасыл қыраттың келесі беткейі жұрт білетін Кеңсай бейітімен жалғасқан. Тұрғындар үйдің жанынан қорым салу экологиялық және санитарлық талапқа сай келмейді деп есептейді. Бірақ жергілікті әкімдіктегілер жобаның заң шеңберінде жүргізілгенін айтты. Ал зират аумағына 92 гектар жер берілген. Адамдар жерлейтін жері 92 гектардың 24-26 гектарда жер ғана адам жерлеуіне қалады. Бұл қоршау деген біріншіден жаңа жерде эстетикалық, екіншіден мынау малға, адамдарға жаңа жерге ішіне кіріп кетпеуге сол үшін алған қоршау. Сол қоршаудан бастап 300 метрден кейін, 300 метр жаңа күзет аймағынан кейін ғана жаңа жерлеу жинелері басталады. Алматының маңында бос жер қалмаған алға тартқан шенеуніктер жаңа зираттың орны туралы шешім оңтайлы деп отыр. Себебі бұл аумақ өзге мақсатта қолдануға әсте жарамайды екен. Әкімдіктегілердің айтуынша, жаңа қорымға 343 миллион теңге бөлінген. Бұл қаржыға жол жасалып, жарық қойылған және 92 гектар жер түгел қоршалған. Жылдың соңында жерлеуге рұқсат берілуі де мүмкін. Бірақ тұрғындар уақыт өте келе көлемі үлкейетін қорым іргемізге жетпесіне еш кепілдік жоқ дейді. Мақсат Мәлік, Қайрат Зәйбек, КТК, Алматы.